Армыстар, құрмет көрермен қауым, эфирде елге қызмет хабары. Бүгінгі хабарымызда білім беру саласындағы мемлекеттік қызмет туралы әңгімелесетін боламыз. Ал студиямыздың қонағы Шучинск қаласындағы нөмірі 7-ші мектеп-лицейдің директоры Дамир Сұрағанов. Дамир Шоқанұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош келдік. Мемлекеттік қызметтерді көрсетудің негізгі қағидаттары туралы әңгімемізді бастайықшы. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Жалпы мемлекеттік қызмет көрсетудің ең басты қағидаттарының бірі ол адамның тұрғылықты жеріне, нәсіліне, тіліне, дініне, оның сөйлеуіне, оның жынысына, әлеуметтік жағдайына қарамастан барлығына бірдей әділетті, біргелікті және де қолжетімді қызмет көрсету болып табылады. Яғни мемлекеттік қызмет көрсету Қазақстан Республикасының кез келген азаматына бірдей қызмет көрсету не осы ең басты қағидалардың бірі дегім келеді. Енді қазіргі уақытта білім беру саласында қанша мемлекеттік қызмет көрсетіледі? Және олардың қанша проценті онлайн форматта жүзеге асырылады? Жалпы қазіргі таңда 23 мемлекеттік қызмет көрсетіледі білім саласында, соның ішінде 90%-ға жуығы ол онлайн форматта көрсетіледі, яғни жеңіл қолжетімді, сондықтан бұл өте бір тиімді. Ол қандай қызметтер? Бұл жерде енді баланы мектепке қабылдау, баланы балабақшаға қабылдау, тегін тамақ, тасымалдау, басқа да қамқоршылық, жаңа қорғаншылық дейміз, тағы да басқа қызметтер түрлері бар. Жалпы бұл 23-ке жуық осы қызмет көрсетіледі. Тұрғындар осы мемлекеттік қызметтің барлығын қолдана ма? Иә, әрине, бұның ішінде ең жиі мемлекеттік қызметтердің ішінде ең жиі қолданылатындарын ол әрине ол мектепке қабылдау, бірінші сыныпқа, сонымен қатар ол мына балабақшаларға кезекке тұру болып табылады. Осы екі қызметтің түрі жалпы өте көп белең алған. Көбінесе бұл әрине жазғы уақытта бірінші сыныпқа қабылдау кезінде, қазіргі таңда бізде 1 сәуірден басталады мектепке 1 сыныпқа қабылдау дегеніміз. Және де оның дені 90% 1 тамызға дейін жасалады. 1 тамызға дейін 90% 1 сыныптың оқушыларын біз біліп отырамыз. Ол бізге де өте тиімді. Алдағы уақытта оның тиімді жоспарлау үшін, балаға сапалы білім беру үшін қазіргі таңда осындай жағдайлар жасалған. Яғни мектепке баратын балалардың жаңа құжаттары тек қана онлайн қабылданады, иә? Мектепке барып тапсыруға болады ма құжаттарды? Онлайн қабылданады, әкеліп те тапсыруға болады. Кез келген мемлекеттік мекемеде, мектепте мемлекеттік қызмет көрсету бұрышы орналасқан, және де оған көмек көрсетіледі, өзінің бір регламенттары бар. Яғни қарапайым халыққа барлық жағдай жасалған, кез келген мемлекеттік мекемеге келіп, өзі де немесе біздің әріптестеріміздің көмегі арқылы осы мемлекеттік қызметті алуға мүмкіндік жасалған. Ол тек қана мектепке де қатысты емес, басқа да мектептің маңында тұратын азаматтар өзінің осы мектепке келіп мемлекеттік қызметті алуына жағдай бар. Әлеуметтік осал санаттағы балаларды қолдау үшін қандай қызметтер көрсетіледі? Жалпы әлеуметтік осал санаттағы оқушыларға ең біріншіден ол мектепте толыққанды тегін тамақтандыру ұйымдастырылған. Сонымен қатар бір реттік мектепке дайындау мақсатында әр жыл сайын осы топтағы балаларға 45 мың теңгеге жуық әлеуметтік қаржылай көмек көрсетіледі. Сонымен қатар жазғы уақытта мектептің ішіндегі немесе мектептің сыртындағы лагерлерге тегін орналастырып, яғни балаларды сауықтыруға осындай жағдайлар мүмкіндіктер жасалады. Енді баланы бір мектептен екінші мектепке қашан ауыстыруға болады? Бұл мәселе осы бір жылдай көлемінде болды, өзгеріске енгізілді. Бұған дейін бір мектептен екінші мектепке ауыстыру тек қана 90-дық демалыстың арасында немесе жазғы уақытта жүзеге асатын болатын. Бұл жаңағы мектептің жұмысын ұйымдастыруға бағытталған болатын. Бірақ қазіргі таңда бұл өзгеріс қайтадан алынып тасталды. Себебі балалардың өзінің таңдауы болу керек. Сол себепті де кез келген уақытта бала өзі бір мектепті таңдап соған ауысуға мүмкіндігі бар. Әрине ең көп баланың ауысатын уақыты ол жазғы уақыт болып табылады. Себебі ата-аналар да балалар да өзінің жаңағы жоспарын осылай жоспарлайды деп ойлаймын. Сондықтан жазғы уақытта ең көп ауысу жүзеге асады. Жетім балалар мен ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалардың құқықтарын қамтамасыз ету үшін білім бөлімі қандай қызметтерді ұсынады? Білім бөлімі ең біріншіден осы ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларды жаңа қауіпсіздікпен қамтамасыз ету мақсатында барлық
нормативті құқықтық құжаттар тағы да басқа заттарды ұйымдастырады біріншіден. Екіншіден, қамқоршылық және де қорғаншылыққа төленетін жаңағы жәрдемақыны ұйымдастырады. Сонымен қатар бала асырап алғысы келетін азаматтардың барлық құжаттарын реттеп, оның сол процесті жүзеге асыру мақсатында барлық сатылары кезінде қолдау жасап, оған көмек беріп, және де одан кейін де ол балалардың қазір тұрғылықты жағдайын, қалыптасқан жағдайын, алдағы уақытта жоспары дейміз, тағы басқа мәселелер, яғни баланың толыққанды қауіпсіз ортада және де өзіне ыңғайлы жақсы ортада болуын толыққанды қадағалайды. Дамир Шоханұлы, жалпы мемлекеттік қызмет, көрсетілетін қызмет дегеніміз не? Мемлекеттік көрсетілетін қызмет дегеніміз, ол көрсетілетін қызмет алушының өтінішінің негізінде белгілі бір тәртіппен, жүйемен және де біркелкілікпен жасалатын, олардың құқықтары мен бостандықтарын және де жалпы заңды мүдделерін қорғай отырып іске асыратын мемлекеттік қызметтің түрі болып табылады. Енді балаларды мектепке дейінгі ұйымдарға кезекке қою қалайша жүзеге асырылады? Балаларды жалпы балабақшаға кезекке қою қазіргі таңда өте ашық, әділетті түрде жүзеге асады. Себебі кез келген ата-ана өзі онлайн үйде отырып, немесе белгілі бір мемлекеттік мекемелерге барып, бұл қызметті алуына мүмкіндік жасалған. Ол онлайн түрде Ақмола KZ порталы арқылы өзінің баласын кезекке қояды, қажетті барлық құжаттарды тіркеу арқылы, көшірмелерін тіркеу арқылы бұл жүзеге асады. Және де бұдан кейін баланың қай балабақшаға және де қай кезекке қандай жағдайда орналасқанын көріп, одан кейінгі ары қарай жылжуды немесе қай уақытта ол бала сол балабақшаға өтетіндігі жайлы толық ақпарат сол жерден алады. Дамир Шоқанұлы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Көп рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен елге қызмет хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.